Саламатсыздар ма, балалар. Бүгін сіздермен 7-ші сынып алгебрасынан бірнеше есептер шығаратын боламыз. Алдында өзімнің сыныбыма мен осындай үш функцияның графигін бір координаталы жазықтыққа сал деп берген болатынмын. Функцияның графигін жалпы салу үшін алдымен кестесін құруымыз керек. Әр функцияға сәйкес кесте құрдым. Сосын барлығына бірдей аргументіне x-тің орнына бірдей мәндер бердім. -2, -2, -2, -1, -1, -1, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 2, 2, 2 деген, е? Так, сонымен, x-тың орнына минус 2-ні қойсақ, y-ға минус 2 кетен болады. Минус 1-ді қойсақ, минус 1, 0 болсақ, 0, 1 болса 1, 2 болса 2, е? Ал мына жерде, x-тың орнына минус 2-ні қойсақ, y-ымыз 3 кетен болады. Минус 2 плюс 5, 3 шығады ғой. Тура сол сияқты, x-тың орнына минус 1, 0, 1, 2-ні қойған кезде мына сандар шықты. Ердегі x-тың орнына мына сандарды қойған кезде, y-ымыз мына сандарға тең болды. Сонымен бізде 1, 2, 3, 4, 5. Әр функцияда қанша нүктелері бар, қанша нүктенің координатасы бар, 5 нүктенің координатасын мына кестеге салған салдық. Енді осы 5 нүктені, әр функцияның 5 нүктелерін, мына біреу координаталы жазықтыққа белгілеп, графигін салуымыз керек. Минус 2-де минус 2, минус 1-де минус 1. Мынау бізде 1, бірлік кесіндіміз осыған тең. Так, кешіріңдер. Так, сонымен, минус 2, минус 2, минус 1, минус 1, 0, 0, минус 2, минус 2, минус 1, минус 1, 0, 0, 1 де 1, 2 де 2, Мені, маған 5 нүктенің барлығы, мына жердегі нүктелер, соларды белгіледім, және қосым сөгізе, менде y-тен x деген функцияның несі шықты? Тура пропорционалдықтың, тура пропорционалдықтың түзу сызықты график шықты. Так. Енді бір айта кететін, еске түсіре кететін жағдай, егер тура пропорционалдықтағы нерде коэффициент x-тің алдындағы сан, оң сан болса, онда график қалай өтеді дедік? Былай, бірінші және үшінші ширекпен өтеді. Солай емес па? Егер k 1-ге тең болса, мына біреу абсцисса осының оң бағыты мен мына біреу графиктің арасындағы мына бұрыш неше градусқа тең болады дедік? 45 градусқа тең болады дедік. Так, бұл сендерге қосымша берілген ақпарат. Кейінірек, бұны тереңірек, кейін үлкен сыныптарда, жоғары сыныптарда үйренетін боласыңдар. Тригонометр деген тарауларды өткен кезде. Так. Сонымен ары қарай, енді мына нүктелерді белгілеп шығамыз. -2-де -3, -2-де -3. А жоқ, 3-3 емес, 3 екен, -2-де 3. -2-де 3, ол мына нүкте. -1-де 4, ол мына нүкте. 0-де 5, 0-де 5, мына нүкте. 1-де 6, мына нүкте. 2-де 7, 2-де 7, мына 7 ғой, мына нүкте. 5 нүктені белгіледік мына жердегі. Енді осыларды қосқан кезде y-тен x плюс 5 деген функцияның графигі шықты. Тура сол сияқты, мына функцияның графигін салу үшін мына нүктелерді белгілеп шықтым. Сөйтіп сіз нүктелерді бір түзудің бойымен қосып, сызғышпен қосып, y-тен x минус 4 деген функцияның графигін шығардық. Енді қайттан бір қайталап жібереміз. Сонда мына y-тен x деген функция мен y-тен x плюс 5 деген функцияның айырмашылығы неде болып тұр? B-да болып тұр ғой, мұнда B-да 5, мына жерде B-да 0. Мына жердегі B-0-ге тең, мына жердегі B-5-ге тең. Сонда айырмашылық екі функцияда 5 бірлікте, 5-те. Енді қараңдар, мынау бізде y-тен x деген функцияның графигі. Карандашты үстіне қойып қойдым. Ал енді y-тен x плюс 5 деген, 5-ке артық функцияның графигін салу үшін мен мына y-тен x деген функцияның графигін есептеу керек. 5 бірлік бітіп жоғары көтеруім керек. Сөзінен не шығады менде? y-тен x плюс 5 деген функцияның графигі шығады. Түсінікті ғой? Нердегі әрбір нүктені, мына графиктің бойындағы әрбір нүктені 5 бірлік кесіндіге жоғары көтердік. Түсінікті? Мына 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу. Тура сол сияқты любой барлық нүктені 5 бірлікке осылай көтеріп шығады. Көтерген кезде, көтеріп шығады емес, көтерген кезде не пайда болады? Бәрін көтерген кезде, түсудің бойындағы барлық нүктені көтерген кезде, y-тен x плюс 5 деген функцияның графигі шығады. Ал енді мына y-тен x деген функция мен y-тен x минус 4 деген функцияның графиктерінің айырмашылығы неде? Минус 4-те. Яғни минус 4 дегеніміз деген сөз, 4 бірлік төмен түсіреді деген сөз. Мына графикті 4 бірлік төмен түсірген кезде бүйтіп не шығады? y-тен x минус 4 деген функцияның графигі шығады. Түсінікті ғой? Мына графикті
Бұлайынан 4 бірлік төмен түсірем. Сөйгізде мұна функцияның еріктен x минус 4 деген функцияның графикі шығады. Так, түсінікті де олем. Так, енді екінші есеп тапсырма ретінде берген. Мұна біреу, екеу, үшеу, я. Осы үш функцияның графикін бір координаталы жазықтыққа сал деп берген болатымын. Тұр, бұл есепті де тұры жаңағы алдындағы есеп жаяқты шығаратын боламыз. Оны бірақ бітіп ұзағынан бітіп түсіндіріп отырмай ақ көрейін. Еседік. Әрғайсына үш бір-бір кеседен құрастырдық. Минус 4, минус 4, минус 4, минус 2, минус 2, минус 2. Барлығына x-теріне бірдей мәндерден бердік. Сөйтіп кесе құрдық. Енді осы кеседегі нүктелерді, нүктелердің координаталар ғой, нүктелерді мынау координаталық жазықтыққа берілді. Мына бесеуін белгілеп шыққан кезде менде мына график пайда болды. Мына бес нүкте ғой. Мына бесеуін бес нүктенің координаталық жазықтыққа белгілеп, қосқан кезде сызғышпен мына график пайда болды. Яғни еріктен минус 0.5x плюс 6 деген функцияның график пайда болды. Мына бес нүктені былайынан белгілеп бір түзумен қосып шықтым сызғышпен. Сөзде еріктен минус 0.5x минус 5 деген функцияның графигі пайда болды. Мына функция мен мына функцияның айырмашылығы неде? 6-да. Яғни мына функцияның графигін неше бірлікке? Мына графикті 6 бірлікке, жоғары көтерген кезде, опана, жоғары көтерген кезде менде қай функцияның график пайда болды? Y тең минус 0.5x плюс 6 деген функцияның график пайда болды. Түсінікті? Енді мына функция мен мына функцияның айырмашылығы неде? Минус 5-те. Онда мына функцияның графигінен мына функцияның графигін алу үшін мен мына графиктің әрбір нүктесін 5 бірлікке минус болғандықтан төмен түсіремін. 5 бірлікке төмен түсіремін. Сөйтсе менде не пайда болады? Мына функцияның график пайда болады. Y тең минус 0.5x минус 5 деген функцияның график пайда болады. Түсінікті ғой балалар? Сонымен қарындаш, бір айта кететін нәрсе. Мынау айырмашылық тек қана b-да болатын болса, функция сызықтық функцияның сызықтық функциялардың біреу, екеу, үшеу сызықтық функциялардың айырмашылықтары тек қана неде болса, b-да болса, мына b-да болса, онда бұл функциялардың графиктері не болады екен? Бір-бірімен осылай параллель болады екен. Түсінікті? Бұлары ғана әртүрлі, қалған бәрі бірдей ғой. Түсінікті ма? Сол үшін сондықтан мына графиктері параллель болды деп ойлаймыз. Түсінікті?